Саламатсыңар ма балдар, бүгін біз компьютерлік графика пәні бойынша 4-ші курста видеопад бағдарламасымен жұмыс жасауды үйренетініміз боламыз балдар. Сонымен алдарыңызда видеопад бағдарламасы ашылып тұр, таныстығымызды бастайық. Ең жоғары жақта бізде әдеттегідей мәзір орналасқан, яғни меню, главное, клипы. Айталық клипті өзгеріп, клипі басқан кезде бізде осы клип, видеоклиптермен жұмыс жасайтын осындай функциялар ашылады екен. Видеоряд, эффекты, әртүрлі эффектлер беруге болады екен осы жерде. Аудио, яғни бұл жерде аудио файлдармен жұмыс жасаймыз, запись, микрофоннан болмаса басқа жерден бізде запись жасауға болады екен. Экспорт, яғни біз сақтаған кезде осы видео файлымызды жасаған видео урогымызды, болмаса видео клипімізді сақтаған кезде бірден YouTube-қа лақтыруымызға болады екен балалар. Болмаса Finder, Dropbox-қа, Google Drive-қа лақтыруға болады. OneDrive, видео және басқа функцияларға жіберуге болады екен. Және программы, жерде әртүрлі бізде бағдарламалар бар. Осы одан арға жалғастырайық балалар. Бізде мына жерде бізде осы бір 4-бірште бізде осы бағдарламаға видео файлдар, аудио файлдар және суреттеріміз осы жерде көрінетін болады екен. Мына жерде балалар бізде экран көрінеді. Экранда, яғни осы видео файл жүктесек, осы жерде бізде видео файлымыз көрініп тұрады екен балалар. Енді астыңғы жақта бізде видеорядтар тұр. Міне, видеоряд орналасқан, яғни осы жерде бізде видеомыз осы тұсқа көрінетін болады. Және астында аудио дорожка тұр, яғни бізде аудио файлымыз осы жерде тұрады екен. Сонымен практикалық сараманы жұмысқа кірісіп көрейік қазір. Біз бірнеше сурет және бір видео файл жүктеп көрейік осы жерге. Бірден сіздерге түсінікті болу үшін қазір бастап көрейік балалар. Сонымен добавить файл батырмасын басамыз ең бірінші. Ең бірінші бізде айталық 3 сурет жүктеп көрейік бағдарламаға. Міне 3 суретті біз мен бүректеп алдым. Открыть батырмасын басамыз. Балалар өздеріңіз көріп отырсыздар. 3 суретіміз бірден жүктелді. Яғни мына жерде бізде экранда ол көрініп отырады екен. Айталық мен мына суретті таңдасам, осы сурет көрінеді. Және мынау жүктелу жерінде изображение деген жерден ол көрініп тұрады болады. Аудио файлда ол көрінбейді. Видео файлда ол көрінбейді. Тағы да енді бір видео файл жүктеп көрейік. Ол бізде видео файл деген жерде көрініп тұратын болады. Добавить файл тағы басамыз. Библиотека кіріп, видео кіріп, айталық мына бір видеоны жүктеп көрейік. Міне өздерің байқап отырсыздар. Бізде видео файлда бір видео клипіміз бар екен. Аудио бізде ешқандай аудио жоқ және суреттен 3 суретіміз бар екен. Файлдарды осы бағдарлама жүктегеннен кейін біз осы файлдарды әрқайсысын өзінің орнына жүктеуіміз керек екен. Ол қалай іске асады балалар? Ең бірінші мысалы видео болса, бізде мына видеоға лақтырамыз. Мына видео файлды аламыз да, мышкамен ұстап алып, сол жақ мышканы басып тұрып, міне біз мына жерге тастайды екенбіз балалар. Міне бізде видео файлымыз видео дорожкаға түсті. Астында міндетті түрде аудио дорожкасы түседі, яғни бұны сөйлеп жатқан кездегісі. Енді тағы да осы жерге тағы да қалай суреттер қосуға болады екен балалар. Ең бірінші мына изображение сілтемесін басып, осы изображениеге өтеміз. Айталық мына бір суретті мен видеоның соңына апарғым келеді. Ол үшін тағы не істейміз? Осылай мышканы сол жағын басып тұрып, жібермей міне мына жерге келген кезде бірақ жібереді екенбіз. Міне бізде суретіміз осы неге түсті. Айталық мына суретті де осы жаққа жіберіп көрейік. Үш суретіміз де жүктелді. Мына жерде байқап отқан шығарсыздар. Бірінші бізде видео файл кетті міне. Бізде видео файл, үлкен бір видео клип. Одан кейін үш суретіміз түсті міне. 1, 2, 3. Оны бізде қалай көруімізге болады мына экраннан? Астыңғы жағын мына видео файлдар мен аудио файлдар көрініп тұратын жерді сәл кішірейтіп алуымызға болады. Ол үшін мына жерден тура көк сызыққа мышканы апарсақ бізде мынандай пайда болады екен. Дәл осы кезде сол жақ мышканы басып тұрып сәл төмен қарай тартамыз. Міне осылай бізде видео файлдар және суреттер бағдарламаға толық жүктелді. Енді мына ползунок бар бізде, қызыл сызықша. Осы сызықшаны жүргізу арқылы біз видеоның кез келген нүктесіне апара алады екенбіз. Міне апара аламыз балалар. Міне мына жерден видео файлымыз бітеді, ары қарай бізде сурет пайда, суретіміз кетеді екен ары қарай балалар. Үш сурет біз жүктедік, естеріңізде болар. Балалар, әзірше бүгінге осы сабағымыз, бағдарламамен танысу сабағымыз осымен аяқталды. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сау саламатта болыңыздар.